сәлеметсіз бе балалар бүгін біз ыбырай алтынсариннің әңгімесімен танысамыз өрмекші құмырсқа қарлығаш өрмекші құмырсқа қарлығаш атасы он жасар ұл баласымен далада келе жатып баласынан сұрады ана өрмекшіні көремісің не істеп жүр көремін өрмек тоқып жүр ана құмырсқаны көремісің көремін аузында бір нан бар жүгіріп кетіп барады жоғары қара аспанда не көрінеді жоғарыда қарға ұшып жүр аузында кесе тістеген шөбі бар сонда атасы айтты олай болса шырағым ол кішкентай жәндіктер өлмекші шымаса шыбынға тұзақ құрып жүр ұстап алған соң өзіне азық етуге құмырсқа бала шағаларына тамақ аулап бір нан уалшығын тапқан соң өзі жемей аузына түстеп, қуанғаннан үйіне жүгіріп қайтып барады қарлығаш балапандарына ұя істеуге шөп жиып жүр жұмыссыз жүрген бір жан жоқ Сен де құдай тағала бос жүруге жаратпаған жұмыс істеуге әдеттенуге керек деді мен сізге осы әңгімемен бұлымның түймедақ стратегиясы бойынша жұмыс жасауды ұсынамын бірнеше сұрақтардан тұрады және шығарманың мағынасын жақсырақ түсінуге көмектеседі осы сұрақтарға жауап бере отырып сіз ыбырай алтынсаринн әңгімесінде нені түсіндіргісі келгенін және оны міндетті оқу бағдарламасына не үшін енгізгенін түсінесіз және де сіздер бұлымның түймендақ стратегия бойынша қойылған сұрақтарға өз пікірлеріңізді жауаптарыңызды комментарияға жазып қалдыруыңызға болады